85 миллиард теңге. Осы көлемдегі қаржыға Севказэнерго акционерлік қоғамы жаңғырту жұмыстарын жүргізген. Бүгін атқарылған шаруа барысымен өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов танысты. Тағы өңір жетекшісі Севказэнергосбыт серіктестігінде болды. Толығырақ келесі бейне материалымызда. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов ең алдымен Севказэнерго акционерлік қоғамына қарасты екінші жылу электр орталығына барды. Кәсіпорында 2009-2015 жылдары аралығында тарифті инвестицияға алмастыру мемлекеттік бағдарламасы аясында ауқымды жұмыс атқарылыпты. Мұны өңір жетекшісіне өндіріс ошағының директоры Виктор Бармин айтып берді. Біз 4 қазандықты және 3 турбинаны жаңасына ауыстырдық. Мұның бәріне 45 миллиард теңге ақша жұмсалды. Оның 30-ы өзіміздің қаржымыз, ал қалғаны займ болып табылады. Жаңғырту жұмыстары өз нәтижесін берді. Модернизацияның арқасында станцияның электрлік қуаттылығы 380 мегаватттан 541-ге дейін артыпты. Энергия өндіру көрсеткіші жылына шамамен 831 киловаттқа жеткен. Тағы 130 мың тонна көмірді үнемдеуге мүмкіндік берген. Оған қоса 110 киловатт қоса ашық тарату құрылғысы қайта құрылып, трансформаторлар жөнделіпті. Мұнымен орталық басшылығы тоқтап қалмақ емес. Заключили договор на реконструкцию. Біз 220 киловатт қоса ашық тарату құрылғысын қайта құру бойынша келісім шарт жасасып қойдық. Мұның нәтижесінде энергия жылдам таралады. Модернизация нам в целом позволила. Жүргізілген жаңғырту жұмысының арқасында өзімізді өзіміз толыққанды электр энергиясымен қамтыдық. Әрі көршілес аймақтарға экспортталатын қуаттың көлемі артты. Бұл әрине жақсы. Неге десеңіздер, экспортталатын электр энергиясын қысқартып, өзімізде кәсіпорындар ашуға болады. Бұдан соң аймақ басшысы Құмар Ақсақалов Севказэнергосбыт серіктестігінде болды. Мұнда да бірталай жаңашылдықтар орын алыпты. Оның барлығы тұрғындар игілігі үшін жасалған. Қазіргі таңда электр қуатымен қамту жайлы келісім бір күнде жасалады. Ал жылу тарату бойынша 5 тәулік ішінде келісеміз. Бұрындары бұл істі жүргізудің мерзімі ұзаққа созылатын еді. Тағы тұрғындардың өтініші бойынша да жұмыс жүргіздік. Мәселен, ведомство аралық комиссия отырысында орталықтағы қызмет көрсету терезелерінің аздығы жайлы сұрақ көтерілген болатын. Сол мәселені шешу үшін жуырда бір терезені қолданысқа бердік. Бұл ретте Құмар Ақсақалов кәсіпорын директорына электронды түрде төлем жасау үрдісін дамыту қажеттігін айтты. Себебі тұтынушылардың 45% әлі күнге орталыққа келіп есеп айырысады екен. Осының салдарынан мұнда кезек күту жайттары жиі орын алады. Через мобильное приложение. Мобильдік қосымшаға көп басымдық беру керек. Бұлайша төлем жасау өте жеңіл. Киви қалтадан ақша аудару ісінде дамытқан абзал. Тағы электронды түрде төлем жасаған кезде барлық коммуналдық қызметтер қосымшада болсын. Осыған баса назар аударыңыздар. Серіктестіктің байланыс орталығында да болдық. Мұнда операторлар абоненттердің қоңырауларына жауап береді. Бұл жерге кәсіпорынның қай аумағында апат орын алғандығы жайлы хабар келеді екен. Осының нәтижесінде қызметкерлер тұрғындарға жарықтың не себепті жоқтығы, қашан берілетіндігі жайлы мәлімдей алады. Әңгіме барысында тарифтердің төмендеуі жайлы да айтылды. Мұндай жаңашылдық елімізде елбасының тапсырмасы аясында орын алып отыр. Электр энергиясының тарифі 9,3, судыкі 9, кәріздік жүйе 3, газбен жабдықтау 1,6, тұрмыстық қалдықтарды шығару 5%-ға төмендеді. Осының арқасында тұрғындар қыруар қаржыны үнемдей алады. Мәселен, бір жылда 700 миллион теңгеден аса ақша жерлестеріміздің қалтасында қалады. Кездесу соңында өңір жетекшісі тарифтердің төмендігіне қарамастан монополист компаниялар сапалы жұмыс істеулері қажеттігін еске салды. Байболат Бектемірұлы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.